Қазақстан халқы ассамблеясы бар күш-жігерін қайырымдылық жұмыстарға жұмылдыру керек. Ассамблея төрағасының орынбасары Ералы Тоғжанов жергілікті этномәдени орталықтардың алдында осындай тапсырма қойып отыр. Бүгінгі таңда Атырау облысының өзінде 17 бірлестік жұмыс істеп тұр. Олардың шығармашылық ұжымдары республикалық, қала берді, халықаралық додалардың жүлдегерлері. Бүгінде бірлестіктердің құрамында танымал қоғам қайраткерлері, ғылым өкілдері және кәсіпкерлер бар. Период кризиса сегодня страна. Әлемдік дағдарыс кезеңінде біздің ел үшін жақсы мүмкіндіктер ашылуда. Соны тиімді пайдалануымыз керек. Ол үшін ең бастысы бірлік берекеміз жарасып, бірлесе қимылдауымыз қажет. Сонда ғана көздеген негізгі мақсатымызға қол жеткізе аламыз.